Түркістан облысында кәсіпкерлікті дамыту жолға қойылған өз кәсібін ашамын деушілерге мемлекеттік қолдаулар көп. Ниет білдіргендерге түрлі бағдарламалар арқылы жеңілдетілген несие қарастырылған. Бұл бағытта сайрамдықтар да өз ісін дөңгелетіп отырып, Сайрам ауданына жұмыс сапары барысында облыс әкімі Дархан Сатыбалды Қайнарбұлақ ауыл округіндегі Джен Групп Қазақстан және әйтекеби ауылындағы Дала Фрут жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болып, жұмыстармен танысты. Фермерлік жылжай кешені 2023 жылдың маусым айында іске қосылып, 150 адам тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Жобаның құны 1,056 млн теңгені құрайды. Жылына 3000 тонна өнімді ішкі нарыққа өткізу көзделген. Жалпы 5 гектар алқапқа банан өсіріледі. Мұндағы құрал жабдықтар Түркия елінен алынған. Былтыр 5-3 гектар аумаққа тәжірибе ретінде бананның анамус сортының 7400 көшеті отырғызылған болатын. Мамандардың сөзіне сүйенсек, банан бұтағы 10-15 жылға өнім беруге қауқарлы. 1-2 айда өнім берілет деп күтіліп отыр. Алдағы уақытта жылжай кешенін шыны жабындысымен кеңейтіп, 3-7 гектар жерге құлпынай өсіру жоспарда бар. Бүгінде Сайрам ауданында бананнан бөлек лимон, құрма тәрізді тропикалық жемістер де жерсіндірілген. Атқарылып жатқан жұмыстармен танысқан өңір басшысы осы бағыттағы жобаларды кеңейтуді тапсырды. Іссапар бұдан әрі әйтекеби ауылында орналасқан Дала Фрут жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде жалғасты. Облыс әкімі алма бауының жұмысымен танысып, өнім сапасына экспорттық әлеуетін көтеруге баса назар аударуды тапсырды. Өткен жылы іске қосылған кәсіпорында 70 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Жобаның құны 2,485 млн теңге. Жылына 7000 тонна өнім ішкі нарықтан бөлек көршілес Ресей еліне өткізіледі. Жалпы жер көлемі 100 гектар. Қазір қалыпты жағдайда жұмыс істеп тұрған өндіріс орнында алма және табиғи шырын өндіріледі. Құрал жабдықтар Германия және Ресей елінен әкелінген. Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды Сайрам ауданында өндірістік аймақ құру үшін мегаполиске жақын аумақтан жер учаскесін қарастыруды тапсырған болатын. Осы орайда агроаймаққа арналған жер телімін көрді. Ондағы инфрақұрылым тарту жобасымен танысты. Облыс әкімінің индустриалды аймақтардағы өзекті мәселелер туралы хаттамалық тапсырмасына байланысты тиісті жұмыстар жүргізілді. Агроөнеркәсіп индустриалды аймағын құру мақсатында Сайрам ауданы Қайнарбұлақ ауылдық округіне қарасты Таскешу елді мекеніндегі шаруа қожалықтарының 90 гектар жер телімі мемлекет меншігіне алынды. Қазіргі уақытта Сайрам ауданы әкімдігі тарапынан жер учаскесін беру туралы қаулы қабылдау бойынша тиісті жұмыстар жүргізілуде және агроиндустриалды аймақты құру мақсатында концепция әзірлеу үстінде. Аудан әкімі Арман Сабитов инфрақұрылым жүргізу жобасын таныстырып, қажетті қаражат көлемін мәлімдеді. Газ электр қуатына қосу мүмкіндіктерін баяндады. Тереңдігі 150 метр болатын 2 дана ауызсу ұңғымасын қазып, сыйымдылығы 500 тонна болатын су резервуарын құру керек. Бұдан бөлек ол жол салу жұмыстары туралы айтты. Жер телімі өндіріс аумағын күре жолмен тікелей байланыстыруға қолайлы, А2 автомобиль жол бойында орналасқан. Бұл логистика үшін қолайлы өндіріс аймағы Батыс Европа, Батыс Қытай автомобиль жолы бойына жақын орналасқандықтан ішкі және сыртқы нарықтарына шығу мүмкіндігі жоғары. Дархан Сатыбалды аудан әкіміне маңызды жобаны жүзеге асыру барысымен құрылыс сапасын қатаң бақылауда ұстап, қажетті қолдау көрсетуді тапсырды. Сайрам ауданынан Гүлнар Асқарқызы, Алмастан Абегұлы, жаңалықтар.